Қазақстан тарихын біз тым көне заманда да бастауымызға болады. Сонау палеолит дәуірінен, яғни миллион жылдар бұрын басталған деп айтуға болады. Дейткені біздің жерімізде палеолит дәуірінің бірнеше қоныстары бар. Әсіресе мына Қаратаудың оңтүстік бөктерінде, сосын ары терістігінде бар. Содан кейін ана Ертістің бойында бар. Жалпы палеолиттік екі орталық бар деп есептелінеді. Біреуі Қаратау, біреуі Ертіс бойы Сарыарқа палеолит деп есептеледі. Бірақ енді ол заманда этностар болған жоқ, этностар туралы хабарымыз жоқ, бірақ адамдардың ана тас қаруларды пайдаланған, мамонттарды аулаған, басқа да сондай әңгімелерін енді былай археологиялық жағынан қайтадан құрастыруға болады. Одан кейінгі дәуірді біз тарих ғылымында мезолит дәуірі деп атаймыз, ол бір өтпелі кезең. Енді бір қазба жұмыстарынан табылған әртүрлі заттарға қарап, ол заманда итті қолға үйреткен екен дейміз, ит адамның серігі болған екен дейміз, садақ пен ана жебені, жақ пен жебені ойлап тапқан екен дейміз. Осылай-осылай бір болжамдар жасаймыз, гипотезалар. Ал енді нағыз кәдімгідей Homo sapiens-тің тарихы қазақ жерінде бұл неолит дәуірінен басталады. Неолит деген сөз мына жаңа тас дәуірі деген мағынаны білдіреді. Нео жаңа, литос тас. Неолит дәуірі. Міне этностардың пайда болған кезі осы кез. Осы кез. Мына ағылшынның атақты бір археолог болған Гордон Чайлд деген. Ол неолитті революциялық кезең дейді. Неолиттік революция дейді. Осы ұғымды бірінші рет кіргізген жаңағы Гордон Чайлд деген. Ол кісі бірсыпыра Үндістанда да, Еуропада да үлкен зерттеулер жасады. Жалпы адамзат өркениетінің пайда болуы, оған неолиттің әсері деген сияқты үлкен бір дүниелер жасады. Кезінде археология ғылымының негіздемесін жасап кеткен үлкен ғалымдардың бірі. Сол кісі неге мен ол дәуірді революция деп атаймын деп өзінің сұрақ береді тағы, кейін жауап береді. Ол заманда дейді өндіргіш шаруашылық қалыптасты дейді. Өндіргіш шаруашылықтың біріншісі егіншілік, кәдімгі жер шаруашылығы, екіншісі мал өсіру, мал өсіру. Сонымен бірге ана біздің Қазақстан жеріндегі әртүрлі мына археологиялық қазбалардан шығатын, мына палеоэтнографиялық жұмыстардан шығатын тағы да бір қорытынды палеометал. Металды өндірудің алғашқы тәжірибесі де сол неолит дәуірінде басталды. Яғни бір жағынан егіншілік мәдениеті, бір жағынан мал өсіру мәдениеті, малды қолға үйрету мәдениеті деген сияқты. Сонымен бірге кен өндірісі, яғни кешенді шаруашылықтың негізгі бастамалары, қайнар бастауы осы неолит дәуірінде. Бұл енді егер де біздің мына жыл санауға хронологияға келтірсеңіз, 12-ші, 5-ші мыңжылдықтар арасы. 12-ші, 5-ші мыңжылдықтар арасы. Мына 12-ші мыңжылдықты біз кейде біздің ерамызға дейінгі 12-ші мыңжылдықты біз кейде топан су басу дәуірі дейміз. Топан су. Мына мұздықтар еріді. Мұздықтардың еруіне байланысты мына Атлант мұхитының суы қатты көтеріліп кетті дағы, мына ойпаң жерлердің барлығын су басып шайып кетті. Әрине, бүкіл жер беті судың астында қалған жоқ. Бірақ енді негізгі бөлігі судың астында қалды. Сондықтан да қазақ жеріндегі ана қазығұрттың басында кеме қалған деген сияқты әңгіме әлемнің бірсыпыра жерлерінде айтылады, тек қана қазақ жерінде ғана емес. Мәселен, көне халықтардың төртеуінде осы аңыз бар. Яғни Нұх пайғамбардың кемесінің келгені. Төрт халық төрт түрлі жерді көрсетеді. Мәселен, біз қазақ халқы айтамыз, Нұх пайғамбардың кемесінің тоқтаған жері бұл Қазығұрт тауы. Қазығұрт тауының басына келіп тоқтады. Алғашқы жаңағы судан басын көтеріп шыққан тау Қазығұрт тауы еді деп, Қазығұртты біз әулие көреміз. Әлі күнге дейін Қазығұрт дегенде біз ерекше сезімдерге ие боламыз. Адамзат баласы сол жерден басталды дейміз. Арабтар Жуды деген тауды көрсетеді. Нұх пайғамбардың кемесі осы жерге тоқтап еді. Жуды тауы жаңа топан судан кейін бірінші рет су бетіне шыққан тау осы Жуды тауы еді дейді. Армяндар болса Аррат тауын көрсетеді. Бұл біздің қасиетті тауымыз, Нұх пайғамбардың кемесі осы жерге келді. Бірақ енді қазіргі күні Аррат Түркияның жерінде, Түркияның шекарасында. Енді бұл ескі аңыздар осы Аррат тауына да қатысты. Төртінші халық, бұл да көне халық, бұл еврей, яхуди халқы. Бұлар Сион тауын көрсетеді. Нұх пайғамбардың кемесі осы жерден келіп еді, осы жерден тоқтап еді деп. Төрт халықтың да айтатын жөні бар.
Ал енді осы төрт халықтың тізіміне кіріп отырған қазақ халқы бақытты ғой деп есептеймін. Біз өз аңыздарымызда 12-ші мыңжылдық, біздің ерамызға дейінгі 12-ші мыңжылдықтардың әңгімелерін сақтап отырмыз. Және қазіргі уақытқа барсаңыз, сізге мына жерде кеменің қаңқасы, мына жерде бір тасы, неше түрлі бір аңыз, мына жерде Ақбуран, әулиенің аңызы деп неше түрлі дүниелерді көрсетеді. Қазақ халқының табиғи жады, мынау ауыз әдебиеті дейміз ғой, ауыз әдебиеті, ауызша деректерді сақтау жадына таң қалмасқа болмайды. Бұл неолит дәуірі дәуірінде енді Нұх пайғамбардың әңгімесімен байланысты болар, болмас. Бірақ енді жаңағы үй жануарларын өсіру сонда қолға алынған. Өйткені жаңағы қазығұрттың әңгімесінде ұзақ өлең бар ғой, қазығұртқа арналған жаңа жерде. Нұх пайғамбардың кемесінде жаңағы екі қозы кетіп қалыпты, екі құлын кетіп қалыпты, екі бота кетіп қалыпты деп жаңа жерде содан төрт түлік өз бостауын алады дейтін әңгімелер бар ғой. Бұл қазақ жерінде малдың қолға үйретіле бастағаныменен бір бірімен өте сәйкес келіп кетеді. Міне неолит дәуірінде осылай үйретіле бастады. Алғашқы үйретілген жануар сиыр сияқты. Сиыр болды ғой деп ойлаймыз. Осыны мына 1930-шы жылдары Якуттың атақты Якут саханының атақты бір ғалым болды, Ксенофонтов деген, Гавриил Ксенофонтов деген. 37-ші жылы біздің азаматтармен бірге ұлда атылып кетті, сонда бір ғажап жақсы ғалым еді, этнограф сонда, тарихшы, және мынау Якут саха ауыз әдебиетін зерттеген, Илиада деген атақты кітап шығарған. Илиада дегені мынау Якуттың атасы Елдей батыр. Елдей батыр. Ол біздегі мына қазақтың аңыздарында айтылатын Елтай батыр бар ғой, мына адайлар айтады ол аңызды, мынау бағаналы наймандар айтады Елтай батыр жөнінде, ел ата жөнінде аңыздарды. Сол аңыздың толық циклы осы Якут халқында бар. Солар сол Ксенофонтовтың бір кітабы бар, енді орысша жазылған «Борьба быков и лошадей» дейді. Мынау сиырменен, бұқаларменен жылқылардың күресі деген сөз ғой. Сонда айтады, бұл алғашқы бетте біздің ата-бабаларымыз дейді, Еуразияның далалық өлкені мекендеген ата-бабаларымыз ең бірінші сиырды қолға үйретіп, кейін соның тәжірибесін пайдаланып отырып жылқыны үйретті дейді. Кейін соның тәжірибесімен үйретті дейді де, бірден жылқыны үйретіп алған жоқ дейді. Жылқы енді далада желден жаратылған дейді ғой қазақ. Даланың малы ол шамасы оншалық көне қойған жоқ адамға. Сиырды үйретіп барып, ал енді дәл осындай бір қазақтың осыны дәлелдейтін, жаңа Ксенофонтовтың әңгімесін дәлелдейтін де ғажап бір әңгіме бар. Оны Потанин жазбаған екенді. Потанин жазбаған қазақтардың аузынан, мына Шығыс Қазақстандағы мына керей наймандардың ортасынан жазып алған бір қызық әңгіме. Онда былай дейді. Потанин айтады. Маған қазақтың қариялары айтты дейді. Баяғы ерте адамның есінде жоқ ерте заманда қазақтар тек қана сиырды өсірген екен дейді. Сиырды өсірген, сиырды мінген екен, кәдімгі ат сияқты мініп жүрген екен. Сосын енді өздерінің әлгі сүйікті енді мініп жүрген сиырларының өгіздерінің мүйіздеріне әртүрлі бір әлеміш ленталарды байлап, сондай керемет қылып бағып күтеді екен. Сүйтіп жүрген күндері сиырды жаңағы бағып қалып жүрген күндері бір күні алыстан желден жылқы келді дейді, жаңағы бір жел қатты соққан күні жылқы келе қалды дейді. Содан кейін жаңағы жылқыны да ақырындап күтіп үйрене бастады дейді. Сосын енді қайсын көбірек жақсы көреміз деген бір әңгіме шықты дейді. Қайсына көбірек көңіл бөлу керек деген. Сөйтіп қазақтар жаңағы сиыр мен жылқыны жарыстырмақ болды дейді. Қайсы озық десе соның мәртебесі жоғары болады, соған біз енді ықыласымыз сол малға байланысты болады деп. Соның екеуі жүгірді дейді, жарысты дейді. Күн ыстық еді, пәленше бір жерге келген уақытында шөл ыстық, алдарынан бір суыр кездесті. Ең бірінші сиыр озып келе жатыр дейді. Сиыр озып айдалада озып кетті, жылқы қалып қойды дейді. Соны озып келе жатқан уақытында алдарынан бір суыр кездесті дейді. Жаңағы сиырдың. Сиыр енді әбден адамдар еркелетіп жіберген ба? Сиыр суыр сасық су қойды деп айтты дейді. Суырды енді сасық деп жаңағы жерде. Суырды сасық дейді ғой енді қазақта сондай бір сөз. Содан кейін суыр ерегісіп, сен мені сасық деп айттың, мен саған көрсетейін деп бір жаман суды көрсетіп, жаңағы сасық суды көрсетіп, сиыр судан ауырып жүгіре алмай қалды дейді. Біраздан кейін жаңағы сиырдың артынан жылқы келді дейді. Жылқы келген уақытында ол суырға суыр жұпар су қойды деп айтты дейді.
содан мені жұпар деп айтты. Ол мені мақтады. Мен бұған жұпар суды көрсетем, жақсы суды көрсетем, жақсы суды беріп, содан жылқы бірінші озып келіп жаңағы жарыста. Содан қазақтың ықыласы жылқы алып кетті дейді. Көрдіңіз бе? Бұл аңызда да қазақ баласының жалпы енді біздің арғы ата-бабаларымыздың ең бірінші сиырды үйреткендігі көрінеді. Сиырды үйреткендігі. Бұл енді жаңағы айтып отырған жаңа 8-ші, 9-ші мыңжылдықтар біздің ерамызға дейінгі сол замандағы мыңжылдықтар, сол кезде сиырды үйретіп, ақыр түбінде сиыр арқылы жылқыны үйретті. Жылқыны үйрету сол біздің ерамызға дейінгі 5-ші мыңжылдықтар болса керек. 5-ші мыңжылдықтарда жылқыларды енді жылқыны үйрету шамасы оңай болмаған, енді ол бір жүздеген жылдық тәжірибені қажет етеді ме деп ойлаймын. Мәселен, біздің ана көне әлгі қазба жұмыстарында инелитке қатысты қазба жұмыстарын жүргіземіз, қола дәуіріне қатысты қазба жұмыстарын жүргіземіз. Жылқының сүйегі табылады, бірақ ана не ауыздық көрмейсің, не бір үзеңгі көрмейсің енді. Содан кейін біздің көп археологтар осы бертінге дейін ойлап жүрді, жылқыны мүніде осы кеш үйленген бұл жақтың Еуразияның далалық аймағында. Жылқыны жеккен болу керек, арбаға жеккен, сүйтіп қана пайдаланған деп ойлап жүрді. Ал енді осыдан бір 10 шақты жыл бұрын мына Ботай инеолит қонысына келген ағылшындық зерттеушілер, олардың енді зерттеу технологиясы да жоғары. Қалай дегенмен зерттеу әдістері өте жақсы, неше түрлі лабораториялық тәсілдерді қолданады. Олар жаңағы енді Ботайда 100 мыңдаған жылқының сүйегі табылды ғой. Бір ғана қоныс өзі 700 жыл ғана қоныс болған екен инеолит дәуірінде, біздің ерамызға дейін 4-ші мыңжылдықта. Содан ана тістерін байқап жүрді де ғана жылқылардың тістерінің ауыздықта болғанын бірден анықтады ғой. Ауыздық болған тістерінің қажалғандығын анықтады. Яғни темір болмағанмен, мыс болмағанмен басқа бір заттарды пайдаланған болып тұр ғой. Көрдіңіз бе? Шіріп кеткен, бірақ пайдаланған. Ал енді ана үзеңгі мәселесіне келген уақытында, енді жалпы аттың үстіне жүргеннен кейін үзеңсіз болмайды. Сіз аттың үстінде бір қару қолданатын болсаңыз, енді бір құрық ұстайтын болсаңыз, сіз аяғыңыз салпаңдап отырып, сіз ештемені қолдана алмайсыз. Аяғыңыз нығыз болу керек та, бірдемеге тіреліп отыру керек, бірден басып отыру керек. Үзеңгі. Енді темір үзеңгі болмағанмен, мыс қола үзеңгі болмағанмен, мен ойлаймын әртүрлі бір ана қайыстан екі ұшын түйіп жіберіп жаңағы жерде. Енді бала күнімізде бізде сондай атқа мінген уақытымызда ана жайдақ мінеміз ғой енді. Жайдақ мінеміз, аяғымыз шаршамасын деп сондай шылбырдан жасап алушы едік жаңағы жерде үзеңгілерді. Сондай үзеңгілерді олар да пайдаланған болу керек қой. Үстіп міне бірте-бірте эволюция жүріп жатқан адамзат баласының. Жаңа айтып отырмыз ғой, неолит дәуірі тек қана мына экономика саласында, әлеуметтік салада ғана революцияға келген жоқ, ол этникалық тарихта да үлкен бір революцияға келді, жаңа нәтижеге келді, этностар құрыла бастады. Енді ең бірінші шамасы тайпалық, тайпалар, рулар бірігіп жаңа жерде бір тайпа құрып, оның тайпаның көшемін сайлап, ұранын белгілеп жаңа жерде әскери жаңа жерде сап түзеп, сап құру, әскери құрылым жасау мәселелерімен айналысқан болу керек. Өйткені инеолит дәуірінде бірінші қоныс аударулар болады. Егер де ол қоныс аударулар болатын болса, ол қоныс аударуға біраз дайындық керек қой, басқа өзге елді басып алу үшін. Мәселен, жаңағы шумерлердің қоныс аударулары. Осы жерден аттандыдағы шумер тайпалары, анау барып қос өзен бойы, Ефрат, Тигрді өзендерінің аралығын атақты қос өзен өркениетін жасады жаңағы шумер халықтары. Егер де олардың әскери тәртібі болмаса, тайпалық тәртібі болмаса, ұлыстық тәртібі болмаса, оны жасай алар ма еді? Жасай алмас еді. Өйткені өзге елді жаулап алу қашанда оңай дүние емес. А бұлар барды. Бірақ шумерлердің бір қызығы жаңа айтып отырмын ғой, өтпелі кезең. Бұлар жаңа өгіз арбаларымен барды. Өгіз арба. Жылқының әлі қолға үйретілмеген уақыты. Өгіз арба болғанда кәдімгі шабақтар ба емес, ана дөңгелектері шабақты емес, тұтас жасалған дөңгелек, кәдімгі ағаштан қиып тұтас жасайды екен. Сондай дөңгелек арбаларды жегіп, енді мына үй тұрмысына қажетті заттарын салып алады ғой, ана сүйретпені пайдаланады, сөйтіп соңынан өздері ақырындап жылжып отырады. Яғни сол дәуірдің өзінде Қазақстанда үлкен бір демографиялық бір тасқындар жүріп жатқан. Өйткені артық ауыс нәсілені халықты сыртқа қарай шығарып жатыр ғой бұлар. Көрмейсіз бе? Егер де демографиялық плотность дейміз ғой, қалыңдық болмаса, халық кете қоймайды ғой, орнында отыра береді. Орнында отыра береді. Яғни сол неолиттің соңында жаңағы мал өсірудің пайдасы, адамдардың ауқаттылығы көбейген, ауқаттылығы жағдайы көбейген сайын демографияда жоғары бола береді адамдардың санының артуы.
Мына қазіргі Ирак аталып жүрген ел, араб елі. Мына бір жағы Ефрат, бір жағы Тигр өзендерінің аралығында орналасқан. Атақты мына зарастризмнің не бір күшті зиккураттары сол жерде бар. Сол шумерлердің алғашқы барып қоныстанған жерлері. Енді қоныстанған уақытында алғашқы бетте осы ұлы даладан жаңа өгіз арбалар менен шабақты емес, ол тұтас доңғалақты арбалар мен аттанып кеткен. Сумер дейді, шумер дейді, осы халық барып сүрежек орналасты. Бұл алғашқы қоныс аударулар, сиыр бағушылардың қоныс аудару, әлі жылқы қолға үйретілмеген уақыт. Кейін келіп жылқыны қолға үйретті, осы тәжірибені пайдаланып отырып, сөйтіп алғашқы қазақ жеріндегі алғашқы жылқышы қауымдары пайда болды. Бұлардың тұсында әрине мемлекеттің алғашқы нышандары жасалды, этникалық негіз қаланды. Оның толып жатқан белгілері бар, өйткені енді ұйымдасып өмір сүру тәжірибесі кез келген мына қазба жұмыстарынан көрініп отырады. Тіпті мына Зайберт қазған жаңа Ботай қонысын қарасаңызда ұйымдасқан кәдімгідей қауым болып өмір сүру тәжірибесін үйлерінен, тұрмыс тіршілігінен, бәрінен көріп жүреміз. Алғашқы бетте біздің археологтар бұлардың барлықтары да мынау аңшы тайпалар, бұлар ана жылқыларды атып жаңа аулап алып келген деп сөйтіп неше түрлі бір әңгімелерді көтеріп еді. Кейін енді ана қазба жұмыстары жүргізілді, сосын ана ағылшын зерттеушілері келді, олардың барлықтарында кәдімгідей үйдің малы екені анықталды, қолға үйретілген жылқы екені анықталды. Өйстіп осылай мына жылқышылық өркениет пайда болды. Бұл енді өркениеттің әлемге тигізген неше түрлі әсері жөнінде біз енді айтып жатырмыз, әлі де айтамыз. Бұл енді адамзаттың солау біздің ерамызға дейінгі 400 мың жылдықтан бастап біздің ерамыздың 15-ші ғасырына дейінгі адамзатты алға жылжытқан үлкен күш болды. Мотор десек болады кәдімгідей, тағы да басқаша жаңа технологиялардың орталығы десек болады. Сосын жылқыға монополия қазақ даласының сол кездегі тұрғындарына бүкіл әлемге үстемдік жасауға мүмкіндік берді. Өйткені жылқы күш, жылқы деген жылдамдық, жылқы деген енді ол жаңа бір дүниетаным, ол эпос, осындай бір ерекшеліктер болды. Бұл дәуірді қазақ баласы әлі күнге дейін есіне сақтайды. Бұл дәуірмен өзінің тарихын, этникалық тарихын байланыстырады, өзінің шығу тегін байланыстырады, және ол дәуірді алашахан дәуірі деп атайды. Қазақта атамыз алаш, керегеміз ағаш деген сөз бар ғой. Мен осы сөзді айтылатын алашахан сол енелит дәуіріндегі жылқышы тайпаларды меңзеп тұрған сөз. Өйткені алаша деген сөз мына бізге бауырлас чуваш, татар, башқұрт халықтарында әлде жылқы деген мағынада қолданылады. Жылқы деген мағынада қолданылады. Ал енді мына орыс халқы, өзге славян халықтары лошадь деген сөзді алашаттан алғандығы, алашат, алаша аттан алғандығы, ол баяғыда 19-шы ғасырдың ана тілші ғалымдары Корж, Будагов деген атақты тілші ғалымдардың дәлелдеп қойғаны. Ал енді мына Еуропадағы атақтанып Европа мәдениетінің әдемі бір символына айналған Пегас қанатты аттың образында сол Пеги, алаша деген сөздің калькасы болып табылады. Сонда қазақ атамыз алаш, керегеміз ағаш деген уақытында сонау көне енелит дәуірінің жылқышы тайпаларынан басталады біздің ата-бабамыздың тарихы дегенді меңзеп тұр. Ал енді керегеміз ағаш деген ол кигіз үй, кигіз үйді айтып отыр енді. Ағаш сондай керегесі бар, уығы бар, шаңырағы бар, баспанада өскенбіз деп. Сонда қарап отырсаңыз, қазақ тарихында жаңағы алғашқы көшпелілердің, алғашқы жылқы бағушылардың дәуірі жаңа алашахан циклыменен баяндалып отырады. Енді сол циклды айтылатын күшті бір әңгімелердің бірі мынандай. Алашаханды енді барлығы алашаға көтеріп дейді, ақ кигізге көтеріп дейді, Ұлытаудың басына алып шықты дейді. Ұлытау деген қазақ жерінің ортасындағы ең бір қасиетті таулардың бірі. Мына Қаныш Сәтбаев Ұлытауға қатысты тамаша бір еңбектер жазған ғой кезінде. Қарсақбай ауданы деген қазақша, орысша жазған тамаша дүниелер бар. Сонда айтады, Ұлытау әлемдегі ең бір кәрі таулардың бірі дейді. Ал Ұлытаумен бірге мына үлкен әгі ескі топан сулардан бірінші шыққан таулар болған Норвегияның таулары, содан кейін мына Саян таулары дейді. Сол заманда шыққан. Өзі бірден өзі Ұлытауға барсаңыз, ана Едігенің биігіне шықсаңыз, бірден ол таудың кәрі тау екені көрініп тұрады да, жаңағы Ұлытаудың. Сол Ұлытаудың басына алып шығып, енді мына алаша ханымыз болады, алаш деген біздің ұранымыз болады деп ант берді дейді. Және сол сөзінде айтты дейді,
алаш деген ұранға ермегенде әкең де болса ұрып жық деп ант берді дейді. Яғни міне мемлекетшілдік сана, мемлекетшілдік сол дәуірден басталады деп айтуға болады. Жаңағы толып жатқан империялар, жаңағы шумерлердің қозғалысынан кейін толып жатқан өзі бір уақыт өте келе бір осы ұлы далада империялар құрылыптағы не батысқа, не оңтүстікке қарай жылжи. Бұлар мына жақсы демографиялық жағдайда халықтың саны да көп өседі, мал да көп өседі. Тіпті қарасаңыз ана Авеста жырларында ана Жамшид патшаның аузымен айтылады осы мәселелер. Жер тар, мал көбейіп кетті, жерімді кеңейт деп жаңа Ахура Мазда Құдайға қайта-қайта табынып жатады жаңа Жамшид қарасаң. Сөйтіп мал көбейіп кетеді, оның сауынан адам көбейіп кетеді, демографиялық жарылыс, сөйтіп те халықтың бір бөлігі лықсып жаңа жерде жаңа кеңістіктерге барады, отырықшы өлкелерге барады. Міне сөйтіп осы үрдіс сол көне замандардан бастап мына Алтын Орда заманына дейін жалғасты. Кейінгі Алтын Орданың жалғасы болып мына Қазақ хандығы, қазақ мемлекеті дүниеге келді.